Әрбір күн сізге мол мүмкіндік сыйлайды. Десе де оны әркім әрқилы пайдаланады. Біздің тілек әрбір күніңіз мәнді де сәнді, ең бастысы жағымды жаңалыққа толы болсын. Эфирде қайырлы таң, арма көрермен. Қайырлы таң, қазақ елі, біз бағдарламамызды бастаймыз. Сіздермен бірге әріптесім Есбол Төлеміш және мен Ақбаян Мұратқызы. Бүгін 42 айының 19 жұлдызы күн сейсенбі. Бізбен бірге болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін. Қайырлы таң бағдарламасының тұрақты көрермендері, егер сіз деніңіздің сау әрі сымбатты болған қаласаңыз, біздің бағдарламадағы таңғы жаттығу айдарын жіберіп алмаңыздар. Эфирде сұлулық кепілі бола алатын йога жаттығулары. Олай болса, шынығып шымыр болайық. Қайырлы таң достар, бүгінгі таңғы жаттығуымызды йогамен бастаймыз. Сіздермен бірге болатын фитнес және би студиясы Эриденс, мен Ақмарал Хатым және Нугманова Надежда. Осымен йога жаттығуымыз аяқталды. Сіздермен бірге болатын мен Ақмарал Хатымын және Нугманова Надежда. Сау болыңыз! Киелі Түркістан қаласы тонып тұрған тарих. Еліміздің кешегісімен бүгінгінің айнасындай көрінеді. Осы тарихы тереңде жатқан Түркістан қаласының нағыз айқыны болатын көрме Ақжайық қаласына келінді. Еліміздегі іргелі Әзірет Сұлтан мемлекеттік қорық музейіне ұйымдастырған тарихы терең Түркістан атты көрмеге біздің арна тілшілері де барып қайтқан болатын, ендеше толығырақ баяндасын.
Уралда облыстық тарихи өлкетану мұражайында тарихи терең Түркістан көрмесінің ашылуы болып өтті. Шара елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп отыр. Көрменің мақсаты киелі Түркістан мен ұлылар мекені жайық арасында рухани, мәдени және музей аралық қарым-қатынасты одан әрі дамытуды көздейді. Көрме экспозициясына Қорық музей қорынан 252 дана көз жауыналар жәдігер жайық жұртшылығына ұсынылды. Үш бөлімге топтастырылды. Тарылған көрмеге, тарихи мекендерге, археологиялық қазбадан табылған жәдігерлер мен Қожа Ахмет Яссауидің рухани мұраларының қолжазбасы қойылды. Түркістан өңіріндегі тарихи мәдени ескерткіштерді есепке алу, ғылыми зерттеу, қор сақтау жұмыстары жүйелі қолға алыныпты. Музейдің экспозиция алаңында жылына түрлі тақырыпта 60-тан астам көрме ұйымдастырылуы өзге әріптестеріне үлгі тұтарлық. Түркі әлемінің мәдени астанасы болуына орай бұған дейін Семей, Астана, Ақтау қалаларында көрме ұйымдастырған музей қызметкерлері еліміздің батыс қақпасы жайық өңірі де тарихи бай өлке екендігін атап өтті. Сондай-ақ Әзірет Сұлтан Қорық музейі мен Батыс музейі арасында меморандумға қол қойылды. Көрме үстіміздегі жылдың 15-ші қыркүйегінен 15-ші қазанына дейін жайық жұртшылығына бір ай қызмет көрсетеді. Ақжайыққа жыр арнағым келеді. Оған айтар мұң арманым көп еді. Туған жердің қасиеті шығарау, гүлдей сұлу талыменен тереге деп Ағыштап ақынымыз жырлағандай, жалпы жайық өзені талай ақындардың қаламына арқау болған рас. Дұрыс айтасың Есбол, ай күні бар жайықтың, ақ таңы бар арайлы, айдыны бар жайықтың әлдилеген талайды деп жайық өзеніне жыр арнаған ақын кемде кем десек артық айтқандығымыз емес, және де бүгінгі біздің таңғы жыр айдарында Азамат Бақиев, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің 2-ші курс студенті жайыққа жыр шумақтарын арнағысы келеді. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Сіздермен бірге мен бүгін Бақиев Азамат Ерсұлтанұлы таңғы жыр айдарына өз ақын жайық атты жыр шумақтарымды, өлеңімді жолдағым келіп отыр. Күндеріңіз сәтті өтсін. Жаздырып жалғыздықтың хатын ғайып, сырлас үнсіздікпен ақын жайық. Шайырды тасымдарға жетектейме, толқындар төңкерілді шашын жайып. Ақын тұр арқалап апғаза алмыңын, құрандай, шертетінде язан жырын, жайығы тербезінші алайтпесе сананың батпандарын қазар кімің. Кеудеде керуен қылып тастаған көшін, жібітіп, тіршілікке қатқан өшін, үсіген жалғыздыққа жылу қылды түнгайдың суға төккен ақса өлесін. Ақынның жаны тозақ, сөзі жұмақ, жалғыздық анабоны сезіп, ұғат. Езіліп, кете жаздап, егіліп тұр жайықтың мұңдарында сезініп ап, уатып та жібереді мәр-мәр тасты, мұң болып, себелеген қардалғашқа. Ал жайық, сен көтер аласың ба, ақынның жанарынан тамған жасты. Шахарымызда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония залында мектепке дейінгі ұйым мекемелерінің тәрбиеленушілері арасында бала тілі бал өңірлік байқауы өтті. Батыс Қазақстан облысы тілдерді дамыту басқармасының әлеуметтік жобаларды жүзеге асыру тапсырысы негізінде ұйымдастырылған байқауға облыс аудандарынан және Орал қаласынан барлығы 17 үміткер қатысып бақ сынасты. Қаламыздағы Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония залында мектепке дейінгі ұйым мекемелерінің тәрбиеленушілері арасында бала тілі бал өңірлік байқауы өтті. Байқауға облыс аудандары мен Орал қаласынан барлығы 17 үміткер қатысып бақ сынады. Бүгін бүлдіршіндер үшін жалпы мейрам жылда өтеді фестиваль аясында. Осы бастапқы жылдарда орыс тобындағы орыс тілінде тәрбиеленетін балабақшалар арасында өткізсек, биыл 4-ші рет таза қазақ тілінде білім алатын балалардың арасында бала тілі бал деген атта байқау өткізіп жатырмыз. Байқаудың мақсаты жалпы балдардың тілдерін дамыту, тіл дамыту жұмыстарын жандандыру. Соның ішінде халық ауыз әдебиетіне қаншалықты қанық біздің балаларымыз. Жаңылтпаш мақал мәтел айта біледі ме? Сол жаңылтпаш пен мақал мәтел айту қабілеттерін жоғарылату мақсатында өткізіледі жалпы. Бүгін байқауға 17 үміткер қатысып отыр. Бүлдіршіндердің жалпы әзірліктері жақсы. Өнер сайысы бүлдіршіндер арасында мемлекеттік тілді кеңінен насихаттау, оларды отаншылдыққа тәрбиелеу,
ұлттық және рухани құндылықтарды байыту мақсатын көздейді. Қатысушылар алдымен балаларға базарлық бағыты бойынша фольклорлық туындылардан үзінділер, танымал ақындардың балаларға арнаған өлеңдерін мәнерлеп оқудан сынға түсті. Көңілі мәнді ұғады бағыты бойынша балаларға арналған әндерді орындаса, одан кейін жаңылтпаштар әлемінде жаңылтпаштарды айтып берді. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда бөлімінде мақал мәтел айтып, суретке қарап әңгіме құрастырды. Желі сақанымыз қадырмыз әлі әттеген ай. Ойнадым, ойнадым, ойынға тоймадым. Ішегімде бір алды, сонда үйге оралдым. Мен жоқта еші, екі рет шай ішіп, тамағым пісіріп, табаққа түсіріп. Өздері тойыпты, маған аз қойыпты, ет екен жемедім, өкпелеп жемедім. Алапам күлді де, майлы шектілді де, қалдырма жеп қойды, тәтті екен деп қойды. Өздерім білмедім, өздерім білгенде өзім ақшетінем аз емес дейді. Байқау қорытындысында Қаратөбе аудандық бөбекжайының тәрбиеленушісі Ырысбек Ақылбай бас жүлдені жеңіп алды. Теректі ауданы Подстепное ауылы Бәйтерек бөбекжайынан келген Арсен Сырғабаев бірінші, Айару Амангелді екінші, Даниэль Лигновский үшінші орынға ие болып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ақбаян, бүгін қандай күн екенін білесің бе? Әрине білемін, 19-шы қыркүйек. Жоқ, оны айтпаймын. Қандай атаулы күн екенін білесің бе? Жоқ, оны білмедім. Ендеше тыңда, бүгінгідей өміріміз ғаламтормен ұштасқан заманда көңілгейді әртүрлі нышандармен білдіріп жатамыз. Жастар оны смайлик деп жатады. Сол смайликтерге бүгін 32 жыл толған екен. Міне керемет, яғни бүгін ерке таңбалар смайликтердің күні дейсің ғой. Тамаша, бүгінгідей әлеметтік желімен өміріміз сабақтасқан заманда бұл белгілердің де маңызы өте зор. 1982 жылы 19 қыркүйекте Карнеги Меллон университетінің профессоры Скотт Фалман компьютерде терілетін мәтінге күлімсіреп тұрған бет әлпетті көрсету үшін қос нүкте, дефис және жабылатын жақшыдан тұратын қатар келген үш символды пайдалануды ұсынды. Бұл виртуалды қарым-қатынасты толықтыруға аса қажет деп есептеді. Тарихта Фалманның жергілікті электрондық тақтаға жіберген хабарламасы сақталған. Бұл хат қазіргі форумдардың прототипі және сол кездегі университет қызметкерлерінің негізі қарым-қатынас құралы болып саналған. Бұл белгінің пайда болуына қатысушылардың ұзақ уақыт бойы әзіл-қалжынды қалай бейнелеу керек деген тақырыптағы пікірталастары себеп болған. Дегенмен алғаш рет смайликті пайдаланған хабарлама 2002 жылы пленкада сақталған хабарландырулар тақтасының мұрағатынан табылды. 30 жылдан астам уақыт ішінде смайлик электронды қарым-қатынасының айнымас белгісі болып қалды. Ол чат немесе электрондық поштамен қарым-қатынас жасауда дауыс интонациясы мен ым-ишараның жетіспей тұрғанын түсінді. Смайликтер әңгімелесу үшін дұрыс түсінуге, оның көңіл-күйін байқауға көмектеседі. Олар өте қызық және жағымды эмоция тудырады. Қазірде бұл смайликтердің не бір түрі пайдаланылады. Жыл сайынғы театр маусымының ашылуы сахна өнеріндегі ерекше кезеңдердің бірі. Театр репертуарының жаңаруы, актерлер мен режиссерлер қауымының тың серпінмен жұмысқа келуі және өткен жылғы кемшіліктер мен жетістіктер туралы екшеулер. Осының барлығы арман мен үміттің тоғысар сәті деп айтуға болады. Дұрыс айтасың, Есбол. Бүгінде біздің шаһарымыздағы Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театры да жаңа маусымға дайындық үстінде. Жаз бойы қандай жұмыстар атқарылды? Осы жолы көрермендерімізді қандай жаңа қойылымдар күтіп тұр? Бұл жөнінде біз театрдың көркемдік жетекшісінен сұрап білген едік. Бірге көрейік. Қазан айында қаламыздағы Хадиша Бөкеева атындағы Қара Шаңырақ Қазақ драма театрында жаңа маусым ашылады. Жаңа маусым «Шығыстың шерлі махаббаты» атты спектаклімен ашылмақ. Режиссері Қазақстанның халық әртісі, Қазақстандық кино және театр актері, режиссер Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Тұңғышбай Жаманқұлов. Бір жарым сағатты қойылым ер мен әйел арасындағы қарым-қатынасты сипаттайды. Енді биыл бұл театрға заманымыздың дара тұлғасы менің ұстазым Хадиша Бөкееваның аты беріліп жатқандықтан осыған біз сол Хадиша апайдың кезінде өте бір жоғарғы деңгейде ойнаған рөлдерінің бірі соғысының спектаклі «Фархат Шырын» деп аталатын ол кезде біз оланды «Шығыстың шерлі махаббаты» деп атап отырмыз. Соны қойып жатырмын. Театрдың биылғы маусымының ашылу салтанатына сол қойылымды жасасақ деген үкілі үмітіміз бар. Енді қазанның 13-14-інде
премьера болады деп күтіліп отыр. Қазір енді ең ауыр, ең қиын жұмыстар, дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Енді мен Орал театрын бұрыннан білем, көбі жолдастарым, інілерім, жақсы қарындастарым. Жалпы бұл өзі, бұл театр біздің Қазақстандағы 54 театрдың ішіндегі тәуір театрлардың бірі. Шетелдік фестивальдерге барып, содан бас жүлде алып келіп, сонан соң жалпы актерлардың бәрі өзінің жұмысына өте ыждағатты қарайтындығын мен байқап отырмын. Өзі өнерге келгеннен кейін мынау сахнаға деген ерекше махаббат, ерекше бір ынтызарлық керек. Жай-әншейін жүрдім бардым менен таза өнер шықпайды. А менің байқауымда осы ұжым өнерге деген өзінің театрына деген ерекше махаббаты бар. Сондықтан жандарын салып, жалпы мынау материалды ұғынып, терең түсініп жұмыс істеп жатыр. Енді оның тағы да енді бұл өнер деген нәрсе тапсырыспен болса ма кейде жүректің әмірімен. Бұл өнер білектің ісі емес, жүректің ісі ғой. Алладан үлкен назар келіп, алға қойған мақсатымыз халықтың жүрегіне жетеме деген үлкен сеніміміз бар, Құдайға шүкір. Сондай-ақ театр ұжымы жаңа маусымда көрермендеріне тың жобаларын ұсынады. Өнер ордасының репертуары жаңалықтарға толы, бүлдіршіндерге де тосын сыйлар көп. Театр шымылдығының ар жағындағы тынымсыз дайындыққа біздің түсірілім топ та куә болып қайтты. Биыл біздің театрымыз үшін үлкен жаңалық, өткені біздің Батыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрын Қадиша Бөкеева апамыздың есімі берілді. Енді Алла берсе, театрымыздың ашылғанына биыл 25 жыл, 25-ші маусымда шайын деп отырық. Өздеріңізге белгілі 1993 жылы Мұхтар Әуезовтің Қарагөз трагедиясымен біздер өзіміздің 16 желтоқсанда шымылдығымызды ашқан болатынбыз. Алла бұйырып жатса, осы қазан айының 13-і, 14-і, 15-ші жұлдызында Назым Хикметтің Шығыстың шерлі махаббаты драмасын дайындалып жатыр. Бүкіл көрермендерімізді қазан айының 13-і, 14-і, 15-інде осы қара шаңырақта қуанышпен қарсы аламыз. Премьераға қош келесіздер. Бір сәтте әлемде қанша оқиғалар, үдерістер орын алып жатады. Ал оның барлығы қаншалықты қарапайым болғанымен соншалықты күрделі. Ал адам баласы жер шарына жіберілген өзіндік мақсат міндеті бар пенде. Яқпаян, біз бүгін өмірдегі ең маңызды құндылық адам туралы қызықты деректер топтамасын сіз білесіз бе айдарына да ұсынсақ деп отырмыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Ендеше бастайық, адам қабырғасы бір жыл ішінде 5 миллион рет қозғалыс жасайды екен. Міне, өте көп екен. Адам қаңқасы әр 3 ай сайын өзгеріп жаңарып отырады. Міне, жаңару деп осынайды. Ал адам сусыз 2-3 күннен артық өмір сүре алмайды. Адам ұялып қызарғанда онымен бірге асқазаны да қызарады екен. Асқазанымыз да ұялатын шығар. Әрине. Адамға ұйықтап кету үшін орта есеппен 7 минуттай уақыт қажет. Ал қалада өмір сүретін адам ғұмырының 2 апта уақыты бағдаршам түсінің ауысуын күтумен өтеді екен. Ал қарапайым адамның көзі 160-ға жуық түстерді ажырата білсе, жаттыққан суретшінің көзі 10 мыңға жуық түс пен реңкті ажырата алады екен. Міне қандай ақпарат. Ал темекі шегетін адам орта есеппен өмірінің 22 жылын жақсы өмір сүруге болатын уақытын, яғни зая кетіретін көрінеді. Неткен зая кеткен уақыт десеңші. Ал адам көзі 60-80 минуттан кейін қараңғылыққа толық бейімделеді екен. Тамаша. Ал әйелдер еркектерге қарағанда көзін екесе көп жыпылықтататын көрінеді. Олай болса, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Қадірменді көрермен, бағдарламамыз осымен соңына таяды. Бүгін 19-шы қыркүйек, күн сейсенбі. Сәтті күнге бірге қадам басайық. ТДК Хрейк арнасының сазды ақпаратты танымды қайырлы таң бағдарламасы тура ертеңге дейін өздеріңізбен қоштасады. Ерте тұрып таң шапағынан нәр алған ағайын жақсылықта жүздескенше. Тоқта. Ойыңыздағы қажетсіз дүниелерден тазартып, көбірек музыка тыңдау сізге сергектік сыйлайды. Электроника әлемінен бір сәт қол үзіп, табиғат әлеміне саяхат жасаңыз. Торпақ. Бүгін қандай қиындық болса да,
бейбіт жолмен шешініз. Бастысы біреудің арандату мақсатында айтқан сөзіне сеніп қалмай, қандай мәселеде де ақылмен шешкеніңіз дұрыс. Егіздер, бүгін досыңыздың берген уәдесіне сене берудің қажеті жоқ. Тығырықтан шығар жолды өзіңіз табуға тырысыңыз. Жауапкершіліктен қашпай, кез келген мәселеге белшеше кіріскеніңіз абзал. Шаян, бүгін сізге қаржылық жағдайыңызды жақсартып, пайдалы іске жұмсауыңыз керек. Достарыңызбен жақсы қарым-қатынастың жеке өміріңізде де рөлі ойнайды. Кешке үйде тыныш жерде демалыңыз. Арыстан, бүгін күтпеген жағдайлар орын алуы мүмкін. Өздігіңізден шешуге тырыспай, сенімді адамдардың ақылына құлақ түріңіз. Сізді қуантарлық жағдай, сіз ұнатқан жанның өзіңізге деген сезімін байқайсыз. Бикеш, кейбір бикеш белгісіндегілерге айтарымыз, егер әлі отбасын құрмаған болсаңыз, осы күннен бастап кірісіңіз. Осы сәттегі кездесулер үйлену тойына дейін апаруы мүмкін. Махаббат мәселесіне келгенде, ақылдан бұрын жүрегіңіздің қалауына құлақ салыңыз. Таразы, бүгінгі күнді сауапты жасаудан бастаңыз. Сіз үшін сәттілікпен басталғалы тұр. Отбасыңыз бен айналаңыздағы жандарға көбірек көңіл бөліп, сүйгеніңіздің көңілін аулаңыз. Кешке сізді сәтті кездесу күтіп тұр. Сары шаян, өзіңізге психологиялық қысым түсіре бермегеніңіз абзал. Мойныңыздағы қыруар қарыздан құтылуды уайымдап, бойыңызды күйзеліс меңдеп кеткені анық. Тұрмыстағы мәселенің бәрі реттеледі. Мерген, бүгін тәуекел етіп, биік қадамдарға талпыныс жасаңыз. Бұл сізді сөзсіз жетістіктерге жеткізеді деп сеніңіз. Армандарыңыз орындалар күнде алыс емес. Көңіл күйіңізде бір қалыпты болады. Тау ешкі, сіз өте бірбеткей, қайсар жансыз. Жақын арада достарыңыздың ішінен өзіңізге ерекше көңілі бар жанды байқайсыз. Рухани дүниеңіздің толысуына көптеп көңіл бөліңіз. Суғиғыш, бүгін жақсы ниетпен жаңа жоспарларыңызды жүзеге асыруды бастаңыз. Сіз үшін ерекше жайт, ол өзіңіз армандаған оқу орнының түлегі атануыңыз әбден мүмкін. Балықтар, бүгін сыртыңыздан айтылатын алып қашпа әңгімелерге назар аудармаңыз. Көп уақытыңызды танымыңызды, біліміңізді кеңейтуге жұмсаңыз. Сіз үшін пайдалысы осы болмақ.
сатам.